Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, елімізде коронавирус инфекциясын жұқтырған тағы 15 адам тіркелді. Сонымен, қазіргі кезде Қазақстан аумағында қауіпті індетке шалдыққандардың жалпы саны 3078 адамға жетті. 774 науқас емделіп шықты, қауіпті вирустан 25 адам қайтыс болды. Маңғыстау облысындағы Қарақия ауданына қарасты Сенек ауылы карантинге жабылды. Бұл ауылдың 13 тұрғынан коронавирус инфекциясы анықталды. Өткен түні вирус жұқтырған 3 адам тіркелген болатын, бүгін олармен байланыста болған тағы 10 адамнан COVID-19 табылды. Олардың екеуі 31 және 24 жастағы ер адамдар, және біреуі 6 жасар бала. Қалған жетеуі әйел. Арасында 2 жасар сәби бар. Барлығы бірден карантиндік стационарға жатқызылып, зертханалық сынама алынған. Диагностикалық зерттеу қорытындысы мен COVID-19 диагнозы нақтыланды. Науқаспен қарым-қатынаста болған адамдар анықталып, барлығы бақылауға алынды. Сенек ауылының іші жаппай дезинфекцияланып жатыр. Ауылдың кіреберісіне блокпосттар қойылып, күзет күшейтілді. Ауылға кіріп шығуға қатаң тыйым салынды. Бүгіннен бастап Алматы облысының тұрғындары саяжайларына баралады. Бірақ анықтамалық құжаты болуы тиіс. Мұндай жеңілдік көктем кезінде бауақша кегетін жандар үшін жасалып отыр. Ескере кететін жайт, саяжай аумағында туған туыс, дос жаранды жиып, бас қосуға тыйым салынған. Карантин режимін жеңілдету туралы шешім облыстағы эпидемиологиялық жағдайдың тұрақталуына байланысты қабылданып отыр. Айта кетейік, мұндай жеңілдік коронавирус дерті анықталмаған аймақтарға іске асады. Індет ошағы тіркелген әкімшілік аумақтарда күшейтілген карантиндік режимі әрі қарай да сақталады. Босаңсыту карантин жабылған ауылдық қалалық мекендерге қатысы жоқ. Енді мына Кербұлақ ауданына келсек, сол өзінің Сарыөзек деген село. Еңбекші Қазақ ауданына келсек, ол жерде Шелек деген село, және сол Шелекте бір емес үш ошақ болды. Қарасай ауданында бар, Жамбыл ауданында бар, және Іле ауданында бар. Ондай жерлерге бұл жәнегі босаңсыту режимі қолданылмайды. Ол жерлерге карантин бар. Біреуі осы 2 мамырда бітеді. Біреу онан кейін 10 мамыр, 11 мамырға дейін, егер таза болса, соңғы жағдайдан бастап 14 күннен кейін карантинді алуға рұқсат. Карантин ережелеріне жеңілдегеніне қуанғандардың бірі саяжай иелері. Көктемнің бірі күні жылға азық. Осы мезгілді ұтымда пайдалануға асыққандар санында есеп жоқ. Оларды қаладан саяжай шаруашылықтарына тасымалдайтын арнайы автобус пен трамвай уақыттарда жолға шықты. Саяжайдағы қарбалас тірлікке тілшіміз Қарлығаш Қасиетова куә болды. Қарағай орманы бағбаншылық шаруашылығында 800-ге тарта саяжай телімі бар. Маусым ашылған алғашқы күні аумаққа 126 жеке көлік, 200 шақты адам кірген. Бұл күнді ұзақ күткендердің бірі Реза Зайцева. Саяжай телімін 90-шы жылдар алыпты. Бір кездері шаңы шығып жатқан бос жерді ол ғажайып баққа айналдырған. Міне көріп тұрсыздар, әлі ештеңе салынған жоқ, тек қана бүгін картоп салдық, мына жерге редиска салдық. Енді су жоқ, бірінші майдан бастап су береміз деп біздің садоводымыз соны бізге айтып атыр, соны тосамыз енді. Карантин барлық саланың қызметін шектеді, бірақ табиғаттың өзгермейтін әрі ешкімге бағынбайтын өз заңы бар. Ол адамзаттың қатысуынсыз да жүзеге аса береді. Тұрғындар 4 қабырғаға қамалып отырғанда жеміс ағаштары гүлдеп көк шығып кеткен. Саяжай маусымы жылдағыдан кеш басталды. Оның үстіне сәуір айында ауаның температурасы 30 градусқа дейін көтерілді. Бағбандардың айтуынша мұның өз қиындығы бар. Өйткені топырақ құрғап кетеді, сондықтан қысқа уақытта барлық өнімді салып үлгеруі тиіс. Бағбандар бақша дақылдарын уақытында салып үлгереміз дейді. Оларды өнімнен бұрын әлемдегі ахуал көбірек алаңдатады. Мамырдың алғашқы 2 аптасында жұмыс қарқыны артады. Өнімде жақсы болады деп ойлаймын. Бірақ өздеріңіз білесіздер, жағдай ушығып жатса бәрі қайтадан тоқтайды. Біз халыққа осыны түсіндіруіміз керек. Бағбаншылықпен айналысатындардың көбі зейнеткерлер. Қарт адамдарға көлік қозғалысының кестесі, қоғамдық көлікте жүру ережелері түсіндіріліп жатыр. Қолдарына саяжай кітапшалары беріледі. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Аминицкий, Хабар 24, Павлодардан.
Елордада карантин тәртібі кезең-кезеңмен жеңілдеп, бірқатар мекеменің жұмыса қайта жанданғаны белгілі. Олардың қатарында қаржы ұйымдарда бар. Дегенмен банктар санитарлық ережені қатаң сақтауы тиіс. Банк ішіне міндетті түрде медициналық бетпердемен кіру қажет. Необходимо карту поменять. Банк картасын ауыстыру үшін бұл жерге өзім келуге тиіспін. Бұл маған өте қажет. Дәл сол сияқты машинаның дөңгелегін ауыстыратын, смартфондарды жөндейтін жерлердің іске қосылғаны да дұрыс болды. Өйткені көп адам қазір қашықтан смартфон арқылы жұмыс істейді. Егер ол істен шықса, жұмысым тоқтап қалады. Это машина в кредите. Көлігімді де, пәтерімді де несиеге алғанмын. Банк қарызды төлеу мерзімін кейінге шегеруге мүмкіндік берді. Бірақ мен ұзартқым келмеді. Несиені төлеу кезінде ешқандай қиындық болған жоқ. Карантин режимінің жеңілдегені жақсы болды. Елордада карантин кезінде 154 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Ол үшін билік бірқатар кешенді шаралар қабылдады. Екі қолға бір күрек таппай жүрген азаматтар үшін колл орталықтар мен ресми сайттар іске қосылды. Кез келген кеңесті онлайн алуға болады. Жалпы төтенше жағдай енгізілгелі 335 азаматқа электронды түрде көмек көрсетілген. Жастар тәжірибесінен 29 адам өтіп, 143 азамат қоғамдық жұмыстар бағдарламасына қатысты. Ал 9 адам әлеуметтік жұмыспен қамтылды. Төтенше жағдай кезінде Қазақстан азаматтары мерзімі өткен құжатпен жүре алады. Мәжілістің пленарлық отырысында төтенше жағдай туралы заң жобасына өзгерту енгізілді. Бұл туралы төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі жедел штаб хабарлады. Сондай-ақ азаматтар жеке және жүргізуші куәлігінің мерзімі өткен үшін төленетін айыппұлдан босатылады. Айта кетейік, елде төтенше жағдай режимі алынғаннан кейін құжаттарда уақыт оздырмай ауыстыру қажет. Елімізде төтенше жағдай аяқталған соң Маңғыстау облысында 5 өндіріс ошағы іске қосылады. Жаңа өзенде қант шығаратын зауыт құрылса аяқталды. Қазір ішкі жабдықтау жұмыстары ғана жүріп жатыр. Мұнда тәулігіне 10 тонна шекер мен науат өндірілмек. Аймақта жүзеге асатын инвестициялық жобалардың тағы бірі мұнай-газ кен орындарындағы жұмысшыларда таза ауызсумен қамтуға бағытталған су тұшыту зауыты. Зауыт іске қосылған соң 40 адам жұмыспен қамтылады. Сонымен қатар Ақтауда алдағы 1-2 айда болат құю зауыты жұмысын бастайды. Жалпы байыл аймақта экономиканың түрлі салаларында 17 жобаны іске қосу жоспарланып отыр. Бұл ретте 1200-ден астам жаңа жұмыс орны құрылмақ. Коронавирустық инфекцияның таралуына байланысты және карантиндік режимге өткенге байланысты кейбір жобалардың мерзімі ығысуда кішкене, ол өзі инвесторлардың өздерінің болжамы бойынша, өздерінің ақпараты бойынша кейбір жобалар сәл жылжитын болады жылдың аяғына дейін. Енді ең бірінші ол мына шетелден келетін азаматтар кейбір жобаларда мысалы шетелден азаматтар келіп, сол жерде қондырғыларды, сол шетел азаматтар келіп қондырып, іске қосу керек. Мысалы, бізде бір жоба бар, мұнай компоненттерін дайындайтын, бұрғылау жабдықтарын өндіретін. Бұларды Сингапурдан 3-4 маман келіп, сол зауыттың іске қосуын қадағалау керек, өздерінің келісім шарттары бойынша. Шетел жаңалықтарына ойысайық. Ұлыбританияда коронавируспен күресте көз жұмған дәрігерлер мен әлеуметтік сала қызметкерлерін бір минут үнсіздікпен еске алды. Марқұмдарды аза тұту елдегі кәсіподақ ұсынысымен өтті. Шараға мыңдаған адам қатысты. Аурухана, өрт сөндіру және теміржол саласының өкілдері бір-бірінен 2 метрде алшақ тұрып шырақ жақты. Айта кетейік, Ұлыбритания әлемде коронавирустан өлім көп тіркелген елдің бірі. Корольдікте індет таралғалы дерттен 21 мыңнан астам адам көз жұмған, олардың 100-ге жуығы медицина және әлеуметтік сала қызметкері. Осы Ұлыбританияның Кардиф қаласына Камбоджадан медициналық құрал жабдық тиелген ұшақ қонды. Бортында 200 мың маска мен арнайы медициналық костюм бар, келген тауар Уэльс әкімшілік орталығының ауруханаларына таратылады. Осы аптада Қытайдың Ханчжоу қаласынан осындай тағы бір рейс келу керек. Айта кетейік, Ұлыбританияда COVID-19 диагнозы 162 мыңнан астам адамға қойылды. 21 мың тұрғын осы кеселден көз жұмды.
Оңтүстік Кореяда 10 адамды құтқарған қазақстандыққа өрт сөндіру қызметінде жұмыс істеу ұсынылды. Бұл туралы Әли Канбонда провинциясындағы Яньян өзі мериясының марапаттауы кезінде мәлім етті. Алайда ол үшін Қазақстан азаматтығынан бас тарту керек болған. Сондықтан отандасымыз ұсыныста қабылдамапты. Корея билігі Әлиге 6 ай бойы емделуге виза беретін болды. Сондай-ақ, кореялық ірі компаниялардың бірі оның әйелі мен екі баласын Қазақстаннан өз елдері Оңтүстік Кореяға алып келу туралы шешім қабылдаған. Айта кетейік, Оңтүстік Кореяда 2007 жылдан бері заңсыз тұрып келген Әли наурыздың 23 күні 10 адамды өрттен құтқарып қалды. Ол түтіннің иісін сезіп, көршілерін ескертіп, өртеніп жатқан бөлмедегі әйелдің сыртқа шығуына көмектескен. Бұл Яньянда шетелдік азаматтың жергілікті тұрғындарды алғаш рет құтқарып қалуы. Әли үлкен ерлік жасады. Ол әр көршісіне кіріп, өрт туралы ескертіп, өздігімен жүре алмайтын адамның сыртқа шығуына көмектесті. Өзінің басын қатерге тікті. Оның әрекеті барлық мақтауға лайық. Сондықтан біз оны марапаттауды шештік. Өмір бойы, конечно, туып өскен жерінен бастап, Астанаға қимайын, Түркістан бойы, бәрі бұл жерде вечно қала алмайсыз. Бұл жерге ақша табу үшін, ауылда, чтоб нормальный өмір сүру үшін келдік осы жерге. Францияда карантин мерзімі 2 айға жалғасады, үйден шығуға болмайды. Соған қарамастан ел тұрғындары дағдыланған істерінен бас тартпай, өзгелерге де көмектесіп келеді. Игі іске Францияда тұрып жатқан отандастарымыз да атсалысып жатыр. Парижде қазақ мәдени орталығын құрған Әйгерім Ерсайынова карантинде де сүйікті ісімен айналсады. Мамандығы музыкант жерлесіміз өз өнерімен көршілерін қуантып жүр. Әйгерім оқшауланудың алғаш қаптасында балконнан балконға деп аталатын челлендж ұйымдастырды. Соның арқасында Францияда қазақ композиторларының туындылары жиі естіле бастады. Белгілі биші Дана Муса онлайн арқылы балеттен сабақ беріп, әлеуметтік желілерде өзіне жазылған адамдарға шеберлік сыныптарын өткізеді. Дана қазіргі демалыста сабақ берумен қатар өз шеберлігін шыңдауға да көңіл бөледі. Тірлігіміз онлайнға ауысқанымен өмір жалғасып келеді. Үмітіңді үзбей, ішіңде күшің тасып бара жатса, өзге адамдар да саған еріп, еңбек ету керектігін түсінеді. Құр төсекте жатып алуға болмайды. Карантин өтеді, ал еңбек етсек, күш пен ебіміз бойымызда қалады. Отбасылық мейрамханасында бас аспазшы болып жұмыс істейтін Гауһар Асен қазір үйінде тамақ дайындайды. Ол жақындарымен бірге карантин қарсаңда өз еркімен оқшауланған еді. Әйгілі Мишлен тізіміне кірген ресторатор ас әзірлеудің қырсын бейне таспаға жазып, оны әлеуметтік желілерде бөліседі. Өзімнің ғана емес, маған жазылған жұрт пен достарымның тағам мәзірін түрлендіре аламын деп, Фейсбукке салатын болдым. Осылай біреуге көмегім тесе, риза боламын. Көптеген француздар секілді қандас қыздарымызда карантинді тиімді өткізіп, жаңа мүмкіндіктер тапты. Мамандар оқшаулану уақытын пайдалы өткізуге кеңес береді. Себебі ермегі бар адамға карантиннің қиыншылығы аса байқалмайды. Ердәулет Ыбырайұлы, Әлия Сыздықова, Руслан Өмірзан, Хабар 24, Париж, Франция. Европаның бірнеше елдерінде көлік өнеркәсібі қайта жандана бастады. Франциядағы Toyota мен Renault зауыттарында қызметкерлер әлеуметтік ара қашықтықты сақтап, маскамен жүруге міндетті. Алпауыт Renault компаниясы да Қытай, Испания, Португалия, Ресей мен Румыниядағы зауыттарын аша бастады. Ал Үндістан мен Латын Америкасындағы кәсіпорындарда жұмыс әзірге тұралап тұр. Әлем нарығында бидай бағасы шарықтап барады. Пандемияның салдарынан көптеген бидай экспорттаушы елдер шекарасын жауып, өз еліне қажетті астық көлемін есептей бастады. Осыған орай бірқатар мемлекеттер астық қорларына квота енгізуде. Бүгінде өз қамбаларын импорт арқылы толтыратын елдерге оңай соқпай тұр. Мысалы, Грузия. Жергілікті билік нан бағасы шарықтап кетпес үшін субсидия бөлу бағдарламасын енгізіп отыр.
Грузия тұтыну қоржынының 75% өзге елдерден импортталатын тауарлар. Үкімет бидайды да шетелден сатып алады. Бұл ел жылына шамамен 700 мың тонна астық тұтынады. Бидайдың басым бөлігі Ресей, Украина, АҚШ пен Қазақстаннан әкелінеді. Білуімше, Қазақстан үлестеу әдісін енгізді. Бастапқыда олар 200 мың тонна бидай мен 60 мың тонна ұн экспорттайтын. Бүгінде бұл квота артып отыр. Алайда Қазақстаннан тасымалдау үшін көлік логистикасына кететін шығында есептесек, әзірге олардан бидай алу тиімсіз. Сондықтан сатып алмай отырмыз. Ал былтыр Қазақстаннан 80 мың тонна астық импорттадық. Өзгелерге қарағанда қазақстандық бидайдың сапасы жоғары, бірақ Грузияның ішкі нарығының 90%-ын ресейлік өнім қамтып отыр. Қазақстан бұл көрсеткіш жөнінен екінші орында тұр. Ресейде бидай экспортына квота енгізіп отыр. Бұл елмен сауда жалғасатын болады. Қазір Грузияда 2 айға жететін қор бар. Бұл тұрақты қор. Алдағы уақытта да аймақта астық тапшылығы болмайды деп ойлаймыз. Бидайдың қымбаттауына байланысты Грузия жергілікті компанияларға көмек көрсету бағдарламасын іске қоспақшы. Ел билігі 40 мың тонна бірінші сұрыпты бидай ұнын субсидиялайды. Жоспар бойынша бұл бағдарламаға мемлекет қазынасынан шамамен 1 миллион 700 мың доллар қаржы бөлінеді. Ғазиза Мұхамеджанова, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. АҚШ-тың бұрынғы мемлекеттік хатшысы Хиллари Клинтон Джо Байденге қолдау білдірді. Ол демократиялық партияның басты үміткеріне жолдауын онлайн трансляция арқылы жасап, азаматтарды Байденге дауыс беруге шақырды. Айта кетейік, осы айдың бас кезінде сенатор Берни Сандерс президенттік доданы жалғастырудан бас тартты. Украина үкіметі Михаил Саакашвилиді реформалар жөніндегі вице-министр лауазымына тағайындау туралы ұсынысын кері қайтарды. Оған жоғары радада саясаткерді қолдауға қажетті дауыстың жиналмауы себеп. Парламенттегі президенттік «Слуга народа» фракциясының көп өкілі оның кандидатурасына қарсы шыққан. Енді билік Саакашвилиді Одесса қаласының басшысына ұсыну жағын қарастырып жатыр. Ал Грузияда Саакашвилиге жаңа лауазым ұсыну наразылық тудырған. Грузия премьер-министрі іздеуге жарияланған адамды жоғары қызметке ұсыну дұрыс емес деп айтты. Канаданың Форт Макмюри қаласында көктемгі селден 12 мың адам қауіпсіз жерге көшірілді. Өңірдегі бірнеше өзен тасып, шаһарда су басқан. 200-ден астам құтқару операциясы жүргізілді. Мұндай тасқын соңғы 100 жылда алғаш рет қайталанып отыр. Қазір аздаған үзіліс, арнадан алыстамаңыздар. Мен соғысқа 44 жасымда аттандым. Ол кезде оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан ауданында тұратынбыз. Ауылдағы еркек кіндіктінің барлығы жауға аттанып жатқанда, отбасымды, балашағымды тастап, мен де шайқасқа шықтым. Мұртаза Елғондолы, жаяу әскер. Менің әкем 1941 жылы 44 жасында майданға аттанған. Ол жаяу әскер қатарында Румыния, Польша, Словакия жерінде жауға қарсы айқасты. Сондай бір шайқастардың бірінде жарақат алып, 1944 жылы елге қайтарылған екен. Елге оралған соң, Түркістан ет комбинатында 40 жылға жуық еңбек етті. Анамыз Орас Күлмен 30 жыл отандасып, олардан бүгінде 3 бала, 11 немере, 27 шөбере тараған. Әкем жастайынан өте зерек болған. Ауыл молдасынан хаттанып, көр ұғылы, сауда ишан, келден батыр сынды қисса дастандарды жатқа білген. Біздерге үнемі біреудің ала жібін аттама деп үйретіп отыратын, қонақ жай болуға тәрбелейтін. Сол кісінің өнегесі болса керек, бүгінде біздің шаңырақтан қонақ үзілмейді. Болмыс бітімі адамшылыққа толы, әкеміздің рухы пейіште шалқысын. Аманкүл Мұртазаева, Мұртаза Елғондыұлының қызы.
Жаңалықтарымызда ел ақпаратмен жалғастырамыз. Аралды құтқарушылар көлік апатына ұшыраған бір отбасының 5 мүшесін аман алып қалды. Қызметтік кезекшілікке шыққан бөлімше басшысы мен медбике күрел жол бойында аударылып жатқан көлікті кездесоқ. Байқап қалған күн райының қолайсыздығы салдарынан жолдан шығып кеткен үш рет аударылған темір тұлпардың сау тамтығы қалмаған. Ал оның ішінде болған 5 жолаушыға шұғыл медициналық көмек көрсетіліп, аудандық ауруханаға жеткізілді. Ауыр жарақат алған жолаушылардың біреуіне операция жасалған. Жол көлік апатына түскен жолаушылар дәрігерлердің қадағалауында олардың өміріне қауіп төніп тұрған жоқ дейді мамандар. Бұл машина аударылған себебі жүргізуші тежегішке ие болмаған, өткен қатты жаңбыр жауып тұрған сол кезде. Таңғы сағат 7:15-те бұл трассаның бойында сол елді мекенде адам болмаған дейді. Бір екі машина өтіп кеткен қасынан, бірақ көрмеген шығар деп ойлап отырмыз дейді. Өскеменде коронавирусқа жаппай тест тапсыру жалғасып жатыр. Тегін қызмет көрсететін мұндай мобильді пункт қала орталығында тұр. Бүгінгі күнге дейін денсаулығына алаңдаған 180 адам осы сынамадан өтіпті. Арасында полиция мен медицина қызметкерлер көп. Өйткені дәл осы азаматтар ауру жұқтыру бойынша ең қатерлі топқа жататындар дейді жоба жетекшілері. Сынама жасату үшін алдымен сайтқа тіркеліп, сауалнама толтыру қажет. Содан кейін сынама тапсыратын нақты уақыты көрсетіледі. Сол себепті пункт алдында ұзақ кезек болмайды. Ал тексеру нәтижесі 15 минутта анықталып, 1 сағат ішінде өтінім берушіге жеке хабарлама жіберіледі. Мұндай тестілеу COVID-19 дертінің аймақта өршіп кетпеу үшін аса маңызды дейді мамандар. Айта кету керек, тестілеу бөлімі өлкедегі компаниялардың демеушілігімен іске қосылған. Қазір біз осы мобильді пункттердің нәтижелігін қарастырып жатырмыз. Болашақта егер де басқа да қалаларда осындай мобильді пункттер салу керек болса, біз сол мүмкіндікті қарастырамыз. Елордада 28 мыңнан астам тұрғын 50 мың теңгеден жәрдемі қалады. Осылайша Нұр Отан партиясы «Біз біргеміз» акциясы аясында көмектің екінші кезеңін бастады. Атап айтқанда ақшылай жәрдем азаматтарға 7 санат бойынша тағайындалады. Толығырақ келесі бейнесюжеттен біле аласыздар. Біргеміз қорынан 7 санат бойынша тағайындалатын жәрдемақы аз қамтылған отбасыларға, ең төменгі зейнетақы алатындарға, бірінші немесе екінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандарға, жетім балаларға, соғыс ардагерлері мен оларға теңестірілген азаматтарға, сондай-ақ қарауында мүгедек балалары бар отбасылар мен тыл еңбеккерлеріне беріледі. Нұр Отан партиясынан бізге ауған соғыс ардагерлеріне 50 мың теңге көмек болды, түсірді біз шотымызға. Біз алдық. Көп-көп рахмет. Жалғыз басты анамын. Қамқорлығымда 3 балам бар. Біз біргеміз акциясы арқылы 50 мың теңге көлемінде жәрдемақыны уақытылы берген үшін алғыс айтамын. Аталған қаражат көлемі әр отбасына бір мәрте тағайындалады. Яғни 28.073 азамат көмекке мұқтаж алғашқы кезеңде қамтылғандардан өзге адамдар дейді қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасы басшысының орынбасары Айгерім Тәңірбергенова. Елбасы бастамасымен «Біз біргеміз» акциясы аясында көмектің алғашқы кезеңінде 14.478 елордалық 50 мың теңге көлемде жәрдемақы алған еді. Мемлекеттің жаңа Нұр Отан партиясынан берілген 50 мың теңге көмекті алдық. Оған да бір рахмет айтамыз. Осы карантиннің заңын сақтап үйде отырмыз, енді ешқайда шықпай. Көмекті алу үшін ешқайда өтінім берудің қажет жоқ. Яғни егер азамат елордада ресми тіркелсе, жәрдемақы, зейнетақы, атаулы әлеуметтік көмек және басқа да мемлекеттік жәрдемақы түрінде қандай да бір төлем алатын болса, ол автоматты түрде тізімге енеді. Ал азық-түлік себеттерін алуға өтінімді партияның қоғамдық қабылдау арқылы беруге болады. Мейірлан Алтынбек, Хабар 24, елорда. Қостанай облыстық балалар ауруханасының инфекциялық бөлімінде COVID-19 жұқтырған 6 адам ем қабылдап жатыр. Оның ең кішісі 4 айлық сәби. Сондай-ақ 14 бала провизорлық бөлімге жатқызылған. Мұндағы медициналық қызметкерлер ауруханадан апталап шықпай жұмыс істейді. Сол алдыңғы шепте жүрген абзал жандарға қолдан келген көмегін көрсетуге асық азаматтарда аз емес. Әсіресе бұл игі істе қоғамдық ұйымдардың белсенділігі жоғары. Бүгін олар балалар ауруханасына «Біз біргеміз» акциясы шеңберінде антисептик, сұйық сабын, бетперде сияқты қорғаныс заттарын табыс етті. Азаматтық қоғам институттарының барлығы қазір аурудың таралуына жол бермеу және экономикалық дағдарысқа қарсы тұруға барынша атсалысып жатыр. Біз осы күндердің ішінде 10-нан астам медициналық мекемелерге көмек қолдау көрсеттік. Тұрмыс жағдайы төмен 1,5 отбасыға азық-түлік тараттық. Бұл жұмыстар карантиннен кейін де жалғаса береді.
Маңғыстау облысының Түпқараған ауданында 50-ден астам аз қамтылған отбасына азық-түлік, тұрмыстық химия және электрондық құралдар сыйға берілді. Біз біргеміз акциясына атсалысқан жергілікті меценаттар қоғамдық қорға 7,5 миллион теңгедей қаржы аударған. Бұл ақшаға көп балалы және мүгедек бағып отырған жанұяларға аса қажет тауарлар сатып алынып жатыр. Ауданның ерікті жастары тізім бойынша үйлерді аралап, есепте тұрған науқастарға дәрі-дәрмектерді тегін таратып жатыр. Еріктілердің бүгінгі жұмысы Ақшұқыр ауылында басталды. Жалғалынған жер үйде бірнеше бала тәрбиелеп отырған отбасыға азық-түлік, түрлі түсті теледидар мен смартфон тарту етілді. Мектеп жасындағы жеткіншектер енді электронды құралдардың көмегімен сабағын үйде оқи алатын болды. Яғни әр жанұяға бармас бұрын волонтерлар сұранысқа қажет бұйымдарды сатып алған. Қамқоршыл жастар жұмылған сауапты іс көшіле Сайын Шапағатов ауылында жалғасты. Мүгедек арбасын көтеріп кірген қонақтарға үй-үйлері дән риза. Перзенті сал ауруына шалдыққан ананың көптен бергі тілегі орындалды. Үй ішінде көшеде жүріп тұруға ыңғайлы етіп құрастырылған арбалар тағы 5 отбасыға беріледі. Үйден отырып тамақ ішетінге коляска сұрағанмын. Бізде бұған дейін болған жоқ, үйде отыратын арба, сырттың арбасы болды, одан сынып тұрады. Ерекше қызым бала жастан мүгедек, қазір 18 жаста. Акция аясында аудан орталығы Форт Шевченко қалалық ауруханасында ашылған стационарлық орынға төсек орындар сатып алынған. Волонтерлар денсаулығы сыр беріп, дәрігер есепте тұрған тұрғындарға дәрі-дәрмекті үйіне жеткізіп беріп жүр. Біз аудан әкімшілігіне осы ұсынысымызды айтқанбыз. Ұсынысымызды қолдады. Жиналған қаржыға біз 58 отбасыға 20 мың теңге көлемінде азық-түлік, сосын 42 дана ұялы телефон, телевизор, ноутбук, қазіргі балдар қашықтықтан оқуға байланысты керекті құралдар қамтыдық. Әлеуметтік көмекке зәру отбасылар тізімі ауыл әкімдіктерімен бірлесе жасақталған. Арасында карантин кезінде тұрақты табысынан айырылған адамдар да бар. Қоғамды қорға түскен қаржыға тауар алып, оларды таратумен 20-ға тарта ерікті айналысады. Игі шара таяу күндері Таушық пен Қызылөзен ауылында жалғасады. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Әзірге келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Амандықта жолығайық.